Сәлем, әлем, қош келдіңіздер Реал Шымкент парақшасына. Жаңа заманауи тренд районнан өте ұқыпты, осындай аккуратный, өздеріне арнап салынған үйді сатылымға шығарып тұрмыз. Үш деңгей, барбекю зона, мінекей, тапчан, осындай тамаша алаңы, ауласы, навес, бір емес, екі бірдей навес, есігінің алдында мынандай бастырма. Үйдің жан жағының бәрі мынандай бау бақша, көкпеңбек, неше түрлі, сан түрлі гүлдер, гранит мына терезесі, есіктердің бәрі, то есть лестницасының бәрі граниттен жасалынған. Осындай үй шұғыл түрде сатылымға шығып тұр. Мындай тамаша ландшафтный дизайн, лестницалар, бастырма. Мінекей, осындай тамаша үй, ауласы осындай, навес. 10 соттық жер телімі, 460 шаршы метрді құрайтын осындай жаңа жиһаздармен үй сатылымға шығып тұр. Қазір үйдің ішін көрейік. Осындай тамаша үй 2018 жылы салынған екен. Мынау парадный вход. Мына жерде осындай терраса, тапчан. Мынау қазір екінші вход. Ал, бисмиллах деп ішке кірдік. Кірген кезде осындай тамаша кіреберіс, жиһаздардың бәрі встроенный, жап жаңа. Мінекей, прихожая, кіреберіс. Кіреберістен мына жерге кірсең, тоже үлкен коридор и жан жақты бөлмелер кеткен. Оң жағымызда осындай өте үлкен, тамаша, кең зал бөлмесі. Мінекей, залда осындай стол, стулья толық жабдықталған. Осындай өте кең, просторный зал бөлмесі. Залдың қарама қарсында, мынау залдың қарама қарсында малый зал или холл бөлмесі. Мінекей, мынау бірінші этаждың санузелі. Осындай кірген кезде қол жуатын және, мінекей, мына жақта душевой, санторап. Бұл бірінші этажға арналған. Ал кеттік, екінші этажға шығайық. Бұл жерде цокольный этаж бар и екінші этаж. Мінекей, екінші этажға қазір шығамыз. Екінші этажда барлық жатын бөлмелер. Мінекей, осындай жап жаңа жарқыраған үй.